Ресейдің Пермь қаласында шайбалы хоккейден халықаралық турнир аяқталды. Қазақ елінің намысын елордалық Астана 2009 хоккей клубы қорғаған болатын. Өз тұстастарының бәрін жеңіп, бірнеше кездесуден іркілмей өткен 7 жастағы ойыншылар соңғы турда ұпайдан шашау шығармаған айдын иелерімен күш сынасты. Жергілікті Молот командасының ізбасарлары бас жүлдені иеленді. Әділ Әлменов баптайтын астаналықтар күміс медаль тағынды. Осы турнирде Ильяс Дәулетбек, Нұраділ Сахи, Кирилл Левандовский, Артем Ли секілді хоккейшілер мергендігімен танылса, Тимур Слабачук пен Роман Лазаренко үздік ойыншы атанды. Өзге балалардың да ойын өрнегі жұртқа ұнады. Команда бұған дейін Екатеринбургте өткен халықаралық турнирде үздік үштіктен табылған. Астана 2009 хоккейшілері жарыс сайын ширап келеді. Хоккей әліппесін енді меңгерген жерлестеріміздің ертеңіне үмітпен қараймыз.